жер бетінің ең басты заңдылығы ерекшелік, қайталанбаушылық. Бірақ адамның дүниетанымы адамды бір-бірімен салыстыруға дағдыланған. Тек адамды ғана емес, оның әрекетінде салыстырады. Дәл осылай, әлемдік ғылыми және ғылыми орта аясында екінші Тутанхамон және соған сәйкес екінші Говард Картер деген термин пайда болды. Әңгіме «Алтын адам жаңалығы» және оның авторы Кемел Ақышев хақында. Кейбір тұсында солтүстіктен оңтүстікке дейін жер сілемдермен араласатын ұсақ тастардан тұратын аумағы 3 шаршы шақырым патша қорымы үйінділері созылып жатыр. Табыт диаметрі 30-дан 90-ға дейін, биіктігі 4-15 метр аралығын қамтитын 45 ірі патша қорғанынан құралған. Табыттың батыс бөлігіндегі диаметрі 60 және биіктігі 6 метр болатын қорғаннан, ежелгі құрылыс деңгейінен 1,2 метр топырақ құлаған соң екі қорым табылды. Орталық және бүйір. 69-шы жылы қазан айының басында осы қорғандарды қазу жұмысы қолға алынды. Толассыз жауған жаңбырдан қазба жұмысын аяқтай алмадық. Алтын адам табылған ашық қазба аумағын келесі жылға дейін жартылай ашық күйінде қалдырдық. 70-ші жылы оны толықтай аршып, орталық негізгі қорымды таптық. Алайда оның бірнеше рет тоналғанын, тіпті жойылғанын білдік. Соған қарамастан, үлкен топырақ үйіндісі астындағы бүкіл аумақты зерттедік. Жерді бульдозермен тегістей бастағанымызда, негізгі қорымнан оңтүстікке қарай 10 метр жерде бульдозердің шынжырына бөрене жарықшағы ілінді. Оның екінші қорым екені айқын еді. Табыт шырша ағашынан жасалған. Оның көлемі 3,3-1,9, биіктігі 1,5 метр. Табыттың сол бөлігінде жауынгердің басы батыс жаққа қаратып қойылған. Оңтүстік және батыс бөлігінде ыдыс-аяқ, темірден, кірпіштен және ағаштан жасалған зергерлік бұйымдар қоса жерленген. Осы алтын адамның ағаш жерлеу камерасын тазартып, аршып бастаған кезімізде, алғашқы алтын әшекейлері табылғанда, оның соншалық бай қорым болатынын, әрі түртілмеген қорым екенін бірден түсіндік. Біздің мақсатымыз әрбір затты, мейлі ол кішкентай, не үлкен алтын бөлшегі болсын, бәрін бастапқы қалпында сақтауға тырыстық. Алтын адам тас дәуіріне тиесілі, алтын киім киген сақ жауынгері түріндегі археологиялық табыстың шартты атауы. 1969-1970 жылдары алтын адамды археолог Бекен Нұрмұхамбетов тапқан. Ал тас дәуірінің ескерткішін ғалым Кемел Ақышев әлемге әйгілетті. Мұқият қазба жұмысы әдістемесінің негізінде біз кіреуке бас киім, аяқ киім, қарудың барлық бөлшегін тұтастай реконструкциялау мүмкіндігіне ие болдық. Бұған қоса, аса ұқыптылықпен жасаған еңбегімізді
әлемдік ғылымның көптеген мамандарын мойындап отыр. Оның киіміндегі көптеген әшекей заттарын мұқият орналастырудың өзі еңбек. Ол әшекей 4000-нан асатын дүние. Ақышев көп алтын табу жағынан қызықты жаңалға ашып қана қойған жоқ. Бұл қол тимеген, ұрланбаған қорым екендігімен де оның маңызды еңбегі болып қалды. Өйткені, әр жәдігер өз орнынан табылды. Соған қарамастан, оның бәрін жинап, басын құрауға бірнеше жыл кетті. Тек 70-ші жылдардың ортасында ғана алтын адам киімінің соңғы нұсқасы дайын болды. Оны әріптесімен бірге Садомский құрастырды. Друг, соратник. Кемел Ақышев сақ жауынгерінің заттық реконструкциясына бірінші болып назар аударған ғалым. Соның арқасында адам бойымен манекен жасалып, барлық киімі, қаруы, белдігі реконструкцияланды. Осылайша көз алдымызда сақ жауынгерінің сұлбасы пайда болды. Қазір оны барлық қазақстандық алтын адам деп біледі. Каждый практически казахстанец знает, как золотого человека или алтын адам. Алтын адамның киімі 4000 алтын әшекеймен безендірілген. Бұл әшекелерге қар барысы, бұғы, тау ешкісі, арқар, жылқы, аң стиліндегі әр түрлі құстардың бейнесі салынған. Аң сипатындағы ою өрнек әшекелері және конустық бас киіміне қарай Жетісу жерінде бірнеше мың жыл бұрын көшпелі сақ тайпаларының өмір сүргендігі мәлім болды. Сондықтан Кемел Ақышев қорғаннан табылған жауынгерді Тиграхауд сақ болған деген болжамын айтты. По, так сказать, языку. Ежелгі шығыс Иран тілінен аударғанда тигі, жебе деген сөз. Сақ жауынгерінің дулығасында 4-6 жебенің болуы, Жетісу сақтарының Тиграхауд сақтары екендігінің бір дәлелі болып табылады. Жауынгер мен оның кеңістігі. Яғни, оның бас киімі мен етігіне дейінгі киімі, әдет ғұрып элементтеріне толы. Оның әр қайсысы сақтардың белгілі бір дүние танымын білдіреді. Біздің дәуірімізден бұрын 7-4 ғасырларда сақ тайпалары тайпалық одақ болып біріккен. Тайпалық одақты басқаратын патшаны тайпа көсемдерінің әскери кеңесі сайлайды. Сақ қоғамында патша аспан мен жерді байланыстыратын Құдайдың сүйіктісі болып есептелген. Осындай тайпа одақтарының бірі Сақ Тиграхауд деп аталған. Бұл сақтар биік, төбесі үшкір қалпақ киген. Олар оңтүстік Қазақстан мен Жетісуды мекендеген. Ғалымдар табылған қару-жарақтар мен жерлеу киімдері бойынша сақ жауынгер ханзадасының келбетін қалпына келтірді. Алтын адам әлеуметтік сатының ең жоғарғы орнын иеленгенін қымбат киіміне қарап ажыратуға негіз бар. Ол сақ көсемінің ұлы болуы мүмкін. Киімнің басты мәні көсемнің жеке тұлғасын жоғарылату, оны күн тәрізді Құдай дәрежесіне көтеру болған. Кемел Ақышев. Сақтар өздері туған өлкеде тұрып, мәдениетін қалыптастырған. Алтын адам дала сұранысына берілген жауап. Біз даланың ұрпағымыз. Дала философтары. Сақтар менің ойымша тура осындай болған. Осындай саналы халық қана алтын адамды жасай алады. Адамның басына тәжге ілген, биік, ұшы шүкір тюрбан секілді. Оған алтын пластиналармен әшекеленген тұлпар, қар барысы, құс, саял терек ағаш орнатылған. Ұшы шүкір тәждің үш бөлігі ғаламның әдет ғұрыптық үлгісін көрсетеді. Жер асты әлемі,
күйбен тірлікті жер беті, және жоғарғы құдай, тәңір мекен ететін аспан әлемі. Ханзадаға алтын тәжгегізу, оны күн тәрізді құдай дәрежесіне көтерет, және оны жоғарғы діни қызметкер, жауынгер құдай мен теңестірет. Ханзадаға алтынмен жалатылған күрделі ою өрнектермен безендіріп тігілген жұқа жібек жейде кигізілген. Жейденің үстінен аңдар мен құстар бейнеленген құйма алтын айылбаспен безендірілген шекпен бар. Ханзаданың күдері шалбары үш құлақ формасындағы алтын айылбас жапсырылған биік етікпен үйлесіп тұр. Ханзаданың белдігінің оң жағына қылышқыны, ал сол жағына шауып бара жатқан тұлпар мен бұғы бейнесіндегі алтын жапсырма қойылған темір қанжар қыны ілінген. Қанжардың екі жағындағы алтын жапсырмаға қасқыр, түлкі, тау ешкісі, бұғы, жылан және басқа да жануарлар бейнеленген. Тұтастай алғанда, киім бұл тек сақ дәуірінің өнер деңгейіне баға беріп қана қоймай, сақтардың дүниетанымын қалпына келтіруге мүмкіндік беретін ерекше олжа. Өйткені бұл киім ежелгі көшпенділердің өмірі мен өлім сабақтастығынан өткен көп қабатты ғаламның символдық бейнесі. Есік сақ алтын киімдерінің әсемдігі мен байлығы тек бір келбетке арналмаған деп айтуға болады. Бұл байлықтың мәні әлде қайда терең, оны әлеуметтік саяси тұрғыдан қарастыру керек. Кемел Ақышев. Алтын адамның бірден көзі түсетін бас киімі, ол құлақ деп аталады. Құлақ – бұл биікке ұмтылыс. Бас киімнің әрбір деталі ерекше. Төрт жебе – дүниенің төрт бұрышы. Одан жоғары тау арқар тұр. Бұл тәңіршілдіктің белгісі. Бұл әрине алтын адамның киімі терең мағыналы мақсатта жасалғандығын айшықтайды. Шындығында бұл киімнің салттық емес, философиялық мағынасы бар. С глубоким смысловым значением. И даже здесь больше было не сколько ритуально, сколько философское значение. Для Казахстана, Қазақстан, қазақстандық мәдениет пен ғылым саласы үшін осынау ұлы жаңалықтың маңызы зор. Біз оның мәнін тәуелсіздігімізді алғаннан кейін ғана түйсіне бастадық. Бұл жаңалық халқымыздың санасын түбегейлі қопарды. Өзгертті десек болады. Рухын көтерді. Еңсесін тіктеді. Біздің бабаларымыз қалай өмір сүрді? Олар әлемдік қауымдастыққа не берді? Дали мировому сообществу. Олар сан жағынан көп және жауынгер халық болып саналады. Олар Араке өзенінің иссидондарға қарама-қарсы жақ бетінде шығыста тіршілік етеді. Киім мен өмір салты бойынша массагеттер скифтерге ұқсас. Олар ат үстінде де жаяуда шайқаса береді. Соғыстың екі тәсілін біледі. Садақ және найзамен соғысу. Қарапайым қару және балтамен қаруланған. Олардың барлық заттары алтын мен мыстан жасалған. Олар ештең екпейді, үй жануарларымен Араке өзені молынан беретін балықпен қоректенеді. Сүт ішеді. Геродот. Қазіргі Қазақстанда алтын адам киімінің пайдаланылмаған элементтерін зерттей бастағандардың бірі Қырым аралы ғылыми реставрациялық лабораториясының негізін қалаушы және басшысы, мәдени тарихи мұраны сақтау жөніндегі Қазақстан Республикасы Өнер Академиясының академигі Қырым Алтынбеков. Бүгінгі таңда Қазақстанның археология саласында бірде бір маңызды зерттеу немесе реставрациялық жұмыстар бұл ғалымсыз жүргізілмейді. 1996 жылы үкімет бастамасы бойынша
алтын адамды реконструкциялаудың жаңа нұсқасын жасау туралы ұсыныс түсті. Оның әшекейлері мен қаруын қазба жұмыстары суреттері нобайлары менен салыстырып зерттей бастағанымызда көзімізге бірден түскені оның жамылғы желбегей болуы тиіс екен. Бірақ Кемел Ақышев бұрын оны қолданбапты. Сонымен бірге айна тұрған жерінде белдікте қым болуы керек. Алғашқы реконструкциялауда көп детальдардың қолданылмағанын аңғардық. Себебі қорымды тазалау барысында бас киімге шіріген бүріне құлаған. Осы жайт құлақ бас киімінің бір қатар детальдарының орнын өзгерткен. Алтын адам бас киімінің детальдарын зерттеуді қолға алғанымда мен онда крест пен таңба бейнеленуі керектігін түсіндім. Пазырық қорғанынан табылған кілемге де сондай таңба қойылған. Біздің көзқарасымыз бойынша бұл әлемнің үлгісін, күннің айналасындағы әлемнің төрт бұрышын бейнелеген. Все это вместе обозначает, на наш взгляд, что это модель мира. Четыре стороны света, вечное движение в середине Солнца – это модель мира. Алтын адам кеймен зерттеу жұмыстары жалғасуда. Осы уақытқа дейін сақ скиф қорғандары бойынша тың материалдар табылды. Бұл алдыңғы реконструкцияның кейбір элементтерін нақтылауға мүмкіндік берді. Мысалы, бас кеймнің формасы өзгерді. Қазір оның төбесі үшкір емес, тұстың басындай алға қарай иілген. Сондай-ақ бас киімнің алдыңғы жағында крест түріндегі солярлы таңба анықталған. Құлақтың гүлді өрнек түріндегі төменгі фризі де өзгерді. Зергерлік бұйымдардың әлемнің мифологиялық көрінісіне сәйкес аймақтық орналасуы нақтыланды. Қанжар, қамшыны түсіндіру өзгерді. Жалпы алғанда, алғашқы реставрациямен салыстырғанда, осы күні 12 өзгеріс ұсынылды. Сондықтан алтын адамның бейнесі соңғы нұсқа емес, ол әлі күнге дейін ғалымдарды, тарихшыларды және реставраторларды ойландыру үстінде. Бұл алтын адам қанжары. Акинактың бір бөлшегі. Оның негізі ағаштан жасалған. Үстіне фольга сияқты жұқалап тегістелген алтын жалатқан. Осылайша әшекейдің жоғарғы жағы алтынмен апталған. Бұл өте күрделі технология. Қазірдің өзінде оны жасау оңай емес. Тіпті өзімізде сол үшін заманауи құрылғылар көмегіне сүйенеміз. Қазір бізде бәрі бар ғой, ол кезде мұндай құрылғылардың болмағаны белгілі. Соған қарамастан, олар ұлы мәдениеттің маңызын жоймай, қолда бар технологияны ұтымды пайдаланған. Скифтерде түрлі кескіндерді беру үшін зергерлік техникасы мен технологиясы дамыған. Көшпенділердің аң стиліндегі өнері тек ежелгі Греция мен Рим провинцияларынан емес. Сонымен бірге Қытай мен орыс өнеріне де әсер етті. Скиф мәдениетін жеткізуші көшпенділердің бейнелеріндегі аң міндетті түрде секірген, ұшқан, азап тартқан, домалаған қозғалыста. Аңдардың бір-біріне айбат шегуі, жалындаған өрнектермен өрілген суреттері ешкімді бейжай қалдырмай. Аң стилі бұл еуразиялық дала кеңістігінде көне қола және ерте темір дәуірінің мәдениеттерінде кеңінен көрініс тапқан жануарлар бейнесінің бейнелену жолдарының әр алуандылығы, ғажаптығы. Бұл стиль қорымнан табылған жәдігерлерде, жартастарда бейнеленген. Ол адам мен аңның бірлігін, ғалам кеңістігіндегі тіршілік әлемінің үлгісін жеткізетін айрықша символдық тіл болып табылады. Мысалы, мынау алтын адамның белбеуінің айылбасы. Ол бедерлеу сонымен бірге нақыштау технологиясымен жасалған.
Соның ішінде нақыштама, яғни гравировка бұл жаңа технология. Нақыштау үшін олардың қолында өте нәзік жұқа тізбектерді ою үшін болаттан жасалған жақсы аспаптар болуы тиіс. Егер оны үлкейтіп микроскоппен осы айыл басты қарасақ, өте нәзік жұмысты көреміз. Әрбір ұяшығына дейін әрлеп салынған. Мынау бұланның бейнесі. Оның арқасында қиял ғажайып грифон орнатылған. Бұл айылбасты өмірде қолданған, жөндеген, тозығы жеткен. Суреттері сондай керемет, мұның бәрін жасауға бағалы металл қолданыпты. Олар алтын, күміс, мыс, ағаш, балауыздан ойып әшекейлер жасаған. Ол әшекейлердің бәрі бізге жеткен. Сол шеберлерді шығармашылық адамы, жаңа технология жасаушы ретінде табиғатпен етене тіл табысып, үйлесімділікпен өмір сүрген хас шеберлер ретінде жоғары бағалаймыз. Люди, которые смогли жить в гармонии с природой. Есіктен табылған жәдігерлерді басқа қазба жұмыстарының материалдарымен салыстыра отырып, Кемел Ақышев құлан бейнесіндегі алтын сырғалардың табылуына байланысты мұндағы аң стилі жергілікті негізде жасалғанын болжайды. Ал есік қорғаннан табылған аң стиліндегі жұмыстар арқылы Ақышев сақтар мен скиф өнерінің ұлы әлеммен танысып қана қоймай, жетісу шеберлерінің дербес мектебінің болғаны туралы дәлелдеді. Бұл жауынгер талай тылсым құпияның бетін ашты. Біздің бабаларымыз әлі күнге дейін өзінің асқан көркемдігімен тамсандыратын аса жоғары деңгейдегі көркем дүниелер жасаған. Жауынгердің алтынмен апталған киімдері ежелгі шеберлердің алтын өңдеу техникасын жақсы меңгергенін аңғартады. Сонымен бірге бұл жаңалық дала өркениетінің зор қуаты мен эстетикасын әйгілейтін бай мифологияны паш етті. Нұрсұлтан Назарбаев, ұлы даланың жеті қыры.